10 мың отбасы жыр болған атаулы әлеуметтік көмектен қағылды. Олардың табысы талап етілген межеден көп болған. Бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі осындай мәліметпен бөлісті. Сондай-ақ Бердібек Сапарбаев көп балалы аналардың қайта-қайта көтерген ұсыныстарының бәрін бірдей орындай алмаймыз деп кесіп айтты. Сіздер білесіздер, кейбіреулер айтты, барлық балдарға 42 мың теңгеден беруіміз керек деп. Егер біз барлық балдар, бізде 3 миллионға жоқ бала бар, оның барлығына 42 мың теңгеден беретін болса, оған қосымша қазіргі берілген ақшадан басқа 3,5 триллион қаржы керек. Тек осы сәуірдің өзінде ғана 160 мың отбасына 21 мың теңгеден тағайындалған. Билға атаулы әлеуметтік көмекті төлеу үшін 130 миллиард жұмсалмақ. Жалпы елбасының тапсырмасымен қолға алынған бұл бағдарламаны жүзеге асыруға 3 жылға 389 миллиард теңге қарастырылып отыр. Ал министр әр балаға 42 мыңнан берсек, қосымша 3,5 триллион керек деп осы 3 жылдық есепті айтса керек. Ал былтыр екінші деңгейлі банктерді сауықтыруға деп бюджет пен ұлттық қордан 3 триллион теңгедей бөлінген болатын. Thank you.